Семейде 1 миллиард теңгеден астам ақшаға жаңартылған орталық саябақ тозып тұр. Су бұрқақтары сен шығып, әткеншектер қирай бастады. Қыруар ақша жұмсалған саябақтың жарамсыз болып қалғанына тұрғындар наразы. Ал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі құрылыс материалдарының сапасыз болғанын айтып ақталады. Бірақ таяуда жөнделет деп сендірді. Абай облысының орталығынан тілшіміз тарқатады. Төрт демалыс орны мен серуендейтін алаңы бар саябақтың бүгінгі сиқы осындай. Қала тұрғындары асыға күткен демалыс орнындағы су бұрқақтар ашылу салтанатынан кейін істен шыққан. Әткеншектерде сынған күй жатыр. Көгалдандыру жұмыстары да көңіл көншітпейді. Қала сияқты сиқымыз жоқ, енді ауылда үйтіп не лучше, кажется. Ауасы таза, оның кейін бәрі жап жасыл. Гүлдері жайнап тұр керек қой енді. Мен қалам деп біз енді терең демалып бір ішімізден бір қуаныш сондай бір пайда болу керек қой енді. Қалада тұрып жатырмыз деген сияқты. Фонтан қосу керек, саябаққа кірген адам демалу керек. Су фонтан қосса, гүлдер егілсе жақсы болар еді негізі. Одан балалар ойнайтын жер аздау секілді. Балалардың ойнайтын жерлері кішкене онша жақсы емес. Былай қарағанда паркымыз жақсы, гүлденсін. Гүлденгені жақсы қой бізге. Семей міне Абай облысы бол, Семей орталық міне. Кішкене көркейген жақсы міне. Парктың ар жақ, шет жақтарының барлығы нашар. Көп ремонт керек. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің мамандары су бұрқақтың техникалық ақауларға байланысты жұмыс істемей тұрғанын айтады. Сондай-ақ аттракциондардың қызметі де қауіпсіздік мақсатында уақытша тоқтатылыпты. Бірақ пайдаға аспаған алаң тұрған сайын тозып барады. Сапаның сын көтермейтіні де жасырын емес. Барып тексерген кезде жаңағы әткеншектердің качелілердің салмағы ана оны ұстап тұрған тіректің салмағынан ауыр. Әрине сапасы төмен деп ойлаймын. Бірақ біз дегенмен жаңағы өзіміздің мердігерлік компаниялар бар ғой. Солармен жаңағы қазір келісімшарт жасатып, қайтадан сол әткеншектерді қалпына келтіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сонымен қатар жаңағы орталық саябақта фонтандар бар, су бұрқақтары бар. Қазір ол жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Жөндеу жұмыстарын мердігер мекеме өз қаражаты есебінен жүргізеді. Айта кетейік, саябақты қайта жаңғырту үшін облыстық бюджеттен 1 миллиард 100 миллион теңге көлемінде қаражат бөлінген еді. Асланбек Шығыр, Әсем Өтешова, Медет Өмірханов, Хабар 24, Абай облысы.